Биыл жыл басынан бері елде 82 мың әйел жұмысқа орналасты. Оның 20 мыңы тұрақты қызметке тағайындалды. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлік комитетінің төрағасы Асқарбек Ертаев айтты. Жұмыс басылық деңгейін арттыруға арналған жиында ол әйелдер арасында кәсіпкерлікті дамыту туралы сөз болды. Ұлттық экономика министрлігі ұсынған дерекке сәйкес, елде 2 миллионнан астам кәсіпорын тіркелген. Оның 47%-на әйелдер жетекшілік етеді. Халықаралық демеушілердің бірі ұйымдастырған арнайы әлеуметтік жобасы шеңберінде 2019 жылдан бастап мемлекет тарапынан көп балалы аналарға 200-400 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қайтарымсыз гранттар бөлініп жатыр. Кәсіппен 2016 жылдан бері айналсам. Былтырғы жылы, 2023 жылы, Кола Белестері ұжымынан 3000 доллар көлемінде грант ұтып алдым. Сол гранттан кейін Қарағанды қаласынан кішігірім магазин және кішігірім цех аштық. Онда қазіргі таңда 6 адам жұмыс істейміз. Тұсау кесер жабдықтары, қыз балдарға көйлек, ұлттық нақыштағы, ұл балдарға костюм, 1 жас пен 15 жас арасында тігеміз. Жалпы әйелдің басты кедергілері, біраз уақыттан бері біз айтып келе жатырмыз, ол өзіне өзі сенбеуі, қаражаттың жеткіліксіз болуы, кей кезде отбасының қолдамауы, тиісті білімнің болмауы деген сияқты кедергілер әйелдің өзін өзі қажетті деңгейде дамуына кедергі болып келді.